Биылғы жылдан бастап Қазақстанда мемлекетті қызметке іріктеу онлайн режимінде өтеді. Бұл ретте прокторинг технологиясы қолданылады, яғни емтихан немесе тестілеудің жүргізілу үрдісін әкімші бақылайтын болады. Жүйе барлық конкурстық рәсімдердің ашықтығы мен объективтілігін қамтамасыз етуі керек. Айта кетейік, қазіргі таңда жаңашылдық 5 ведомствода апробациядан өтіп жатыр. Егер осы жылы біз сынақтан апробациядан жақсы өтетін болсақ, 2024 жылдан бастап барлық мемлекеттік органдар кіретін болады. Яғни біз 2024 жылдан бастап мемлекеттік қызметке кірем деген біздің Қазақстан азаматтарының барлығы онлайн өтеді. Последнее нововведение это касательно. Соңғы жаңалық жекелеген санаттағы тұлғаларды конкурстық іріктеусіз тағайындауға қатысты. Бұл мемлекеттік тапсырыс бойынша оқып, жақсы нәтижемен жоғары оқу орнын аяқтаған түлектер, мемлекеттік басқару академиясының түлектері, сондай-ақ конкурстық іріктеусіз жергілікті және орталық атқарушы органдардың басшы лауазымдарына тағайындалуы мүмкін тұлғалар. Местных и центральных исполнительных органах.